Биыл Қазақстанның халықаралық қоры 86,2 миллиард долларға жетті. Осы жылдың ақпан айында Қазақстанның халықаралық қоры 0,18%-ға өсіп, 86,2 миллиард долларға жетіп отыр. Ал ұлттық банктің жалпы халықаралық қоры 1,11%-ға кеміп, 26,6 миллиард долларды құрады. Таза қор 26,1 миллиард доллар шамасында. Бұл шаруа ұлттық қор активтерін толықтыру мақсатында валюта саудасы есебінен жүзеге асты. Әлемдік нарықтағы алтын бағасының төмендеуіне байланысты алтын түріндегі қор көлемі 1%-ке азайды. 2013 жылғы қаңтар айындағы жағдай бойынша депозит нарығында өсім байқалып 0,19%-ға жетті. Яғни 23 миллиард долларға жуықтады. Несиеге келетін болсақ, қаңтар айында несиелендіру көлемі 0,06%-ға қысқарды. Себебі түсінікті, қаңтар айында халықтың экономикалық белсенділігі мерекелерге орай төмендейді. Ал ақпан айы жалпы қаржы нарығы бойынша айтарлықтай тұрақты, еш өзгеріс байқалмайды.